Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номері 131-ші сабағымызды бастаймыз. Өткенді бекіту. Мен не үйрендім? Мен алған білімімді қолдануды үйренемін. Бірінші есеп. Есептерге сәйкес келетін өрнектерді тап. А нұсқасы. Бірінші альбомда 26 фотосурет бар, ал екіншісінде одан 18-і артық. Екі альбомда неше сурет бар? Бірінші альбомда 26, екінші альбомда белгісіз, бірақ 18-і артық дейді. Барлығын табуымыз керек. 26-ға 18 қосқанда 44 болады. Екінші альбомда 44 фотосурет бар. Бірінші альбом мен екінші альбомды қосқан кезде 70 шығады. Жауабы екі альбомда 70 сурет бар. А нұсқасы. Саяхат кезінде машинамен жүрген жолға 12 сағат кетті. Бұл пойызбен жүрген жолға қарағанда 14 сағатқа кем. Жолға барлығы неше сағат уақыт кетті? Машинамен 12 сағат, пойызбен қанша сағат екені белгісіз. Машинамен бұл 14-ке кем дейді. Бұл кем деп тұр. Және барлығын табуымыз керек. Бұл кем десе қосамыз, 12-ге 14 қосқанда 26 болады. 12-ге 26 қосқанда 38 шығады. Жауабы жолға барлығы 38 сағат уақыт кетті. Б нұсқасы. Бірінші топта 27 саяхатшы бар, ал екінші топта одан 3 есе кем. Екі топта барлығы неше саяхатшы бар? Бірінші топта 27, екінші топта белгісіз, бірақ 3 есе кем дейді. Барлығын табуымыз керек. 27-ні 3 көргенде 9 болады. Бірінші топ пен екінші топта қосқанда 36 шығып тұр. Жауабы екі топта барлығы 36 саяхатшы бар. Екінші есеп. Сурет бойынша есе артық, есе кем сөздерін пайдаланып есептер құрастыр. Оларды шығар. Мысалы, үлкен сөмкенің массасы 36 кг, кіші сөмкенің массасы одан 4 есе кем. Кіші сөмкенің массасын табыңыз. Бізде үлкен сөмке 36 кг, кіші сөмке белгісіз, бірақ 4 есе кем дейді. Біздер 36-ны 4-ке бөлеміз, 9 шығады. Жауабы кіші сөмкенің массасы 9 кг. Келесі. Үлкен сөмкенің массасы 14 кг. Бұл кіші сөмкенің массасынан 2 есе артық. Кіші сөмкенің массасын табыңыз. Үлкен сөмке 14 кг, бұл кіші сөмкеге қарағанда 2 есе артық дейді. Бұл есе артық десе бөлеміз, 14-те 2 бөлгенде 7 шығады. Жауабы кіші сөмкенің массасы 7 кг. Үшінші есеп. Есепте біз мына жерде уақытқа есептеу керек. 6-ны 5-ке көбейтеміз, 30 болады. 18-ді 6-ға бөлгенде 3 шығады. 45-ті 9-ға бөлгенде 5 болады. 5 8-ім 40 шығады. 24-ті 4-ке бөлгенде 6 болады. 45-ті 5-ке бөлгенде 9 шығады. 8 4-ім 32. 12-ні 3-ке бөлгенде 4 болады. 28-ті 4-ке бөлгенде 7 шығады. 9 4-ім 36 болады. 18-ді 3-ке бөлгенде 6 болады. 7 5-ім 35. 25-ті 5-ке бөлгенде 5 шығады. 36-ны 9-ға бөлгенде 4 шығады. 21-ті 7-ке бөлгенде 3 шығады. Төртінші есеп. Қабырғалардың ұзындығы 6 см және 4 см болатын тіктөртбұрышсыз. Осы тіктөртбұрыштың периметрін тап. Ұзындығы 6 см, ені 4 см, периметрін табу керек. Периметрін табу үшін ұзындығы мен енін қосып 2-ге көбейтеміз. 6-ға 4 қосқанда 10 болады. 10-ды 2-ге көбейтгенде 20 шығады. Жауабы тіктөртбұрыштың периметрі 20 см. Бесінші есеп. А нұсқасы. 4 монетаның арасындағы біреуі жалған. Ол басқасына жеңіл. Жалған монетаны табу үшін кіртасты табақшаға қоймай неше рет өлшеу керек. 4 монетаны 2-2-ден таразының екі жағына қойып өлшейміз. Жеңіл жағын байқап, 2 монетаны бір-бірден таразының екі жағына қойып өлшейміз. Жеңіл тартқан жағында жалған монета орналасқан. Жалған монетаны табу үшін кіртасты табақшаға қоймай 2 рет өлшеу керек. А нұсқасы. 8 монетаның біреуі жалған. Ол басқасына жеңіл. 3 рет өлшеп, қай монетаның жалған екенін анықта. Мысалы, қараңыздар, 8 монетаны 3-3-2 монеталарға бөліп аламыз. Бірінші жағдай. Бізде мысалы 3-3-те өлшейміз, 3 монетаны таразының бір жағына, басқа 3 монетаны таразының екінші жағына қойып өлшегенде, таразы тең тартса, онда жалған монета 2 монетаның арасында болады. Одан кейін жаңағы қалған 2 монетаны бір-бірден өлшейміз жаңағыдай. 2 монетаның біреуін таразының бір жағына, екінші монетаны таразының екінші жағына қойғанда, таразының жеңіл тартқан жағындағы монета жалған монета болады. Екінші жағдай. Мысалы, жаңағы 3-3-те өлшейміз, 3 монетаны таразының бір жағына, екінші жағына 3 монетаны таразының екінші жағына қойып өлшегенде, таразы тең тартпаса, мана бізде тең тартты, қазір тең тартпаса дейді. Онда жалған монета таразының жеңіл тартқан жағындағы тиындардың ішінде. Енді бізде мына 2 монетаны бір-бірден өлшейтін болсақ, таразының жеңіл тартқан жағындағы 3 монетаның біреуін таразының бір жағына, екіншісін таразының екінші жағына қойып өлшегенде, таразы тең тартса, онда жалған монета 3-ші монета болады. Егер таразының жеңіл тартқан жағындағы 3 монетаның біреуін таразының бір жағына, екіншісін таразының екінші жағына қойып өлшегенде, таразы тең тартпаса, онда жалған монета таразының жеңіл тартқан жағында. Алтыншы есеп. Әрбір қатардың жазылу ұзындығын анықта. Әр қатарда кем дегенде 12 сан болатындай жалғастырып жаз. Мысалы, қараңыздар, бізде 1, 3, 5 жеті сандары көрсетілген, ары қарай қандай сандар екенін табуымыз керек. Мысалы, 3-тен 1 алғанда 2 шығады, біз заңдылықты табуымыз керек. Содан 5-тен алғанда 2 шығады, 7-тен 5 алғанда 2 болады. Яғни байқап тұрғанымыздай, бұл жерде 2 санына қосылып тұр екен. Олай болса, келесі сандар табу үшін 7-ге 2 қосамыз 9 болады, 9-ға 2 қосқанда 11 болады,
11-ге 2 қосқанда 13 болады. Мінекей жазып қоямыз. 13-ге 2 қосқанда 15 болады. 15-ге 2 қосқанда 17 болады. 17-ге 2 қосқанда 19 болады. 19-ға 2 қосқанда 21 болады. 21-ге 2 қосқанда 23 шығады. Келесі ән нұсқасы. Бізде 1, 4, 7, 10 сандары берілген. Одан кейін қандай сандар жазу керек? Біздер заңдылықты анықтаймыз. 4-тен 1 азайтамыз, 3 шығады. 7-тен 4 алғанда 3 болады. 10-нан 7 алғанда 3 шығады. Бізде қараңыздар, 3 санына артып отыр. Олай болса, біздер 3-ті қосамыз. 10-ға 3 қосқанда 13 болады. 13-ке 3 қосқанда 16 болады. 16-ға 3 қосқанда 19 болады. 19-ға 3 қосқанда 22 болады. 22-ке 3 қосқанда 25. 25-ке 3 қосқанда 28. 28-ге 3 қосқанда 31. 31-ге 3 қосқанда 34. Бұл нұсқасы 40, 38, 36, 34. Бізде мына жерде біздің сандарымыз кем кәдірі. Қалай кем кәдір екен көрейік. 40-тан 38 алғанда 2 шығады. 38-ден 36 алғанда 2 болады. 36-тан 34 алғанда 2 шығады. Одан кейін қараңыздар, біздің байқап тұрғанымыздай, бізде тізбек 2-ге кем кәдір. Сондықтан да 2-ні азайтамыз. 34-тен 2 алғанда 38 шығады. 32-ден 2 алғанда 30 болады. 30-дан 2 алғанда 28 шығады. 28-ден 2 азайтқанда 26 болады. 26-тан 2 алғанда 24 болады. 24-тен 2 алғанда 22 шығады. 22-ден 2 азайтқанда 20 болады. 20-дан 2 алғанда 18 шығады. 18-ден 2 алғанда 16 болады. Біздер осы сандарымыздың барлығын осылай жазып қоямыз. В нұсқасы 70, 64, 58, 52. Бізде заңдылықты анықтайық. Бұл жерде 70-тен 64 алғанда 6 шығады. 64-тен 58 алғанда 6 болады. 58-ден 52 алғанда 6 болады. Қараңыздар, бізде 6-ға кем кәдір. Сондықтан да келесі сандар табу үшін біздер 6 азайтамыз. 52-ден 6 азайтамыз, 46 болады. 46-тан 6 алғанда 40 болады. 40-тан 6 алғанда 34 шығады. Неге жазып отырмыз. 34-тен 6 алғанда 28 болады. 28-ден 6 алғанда 22 болады. 22-ден 6 алғанда 16 болады. 16-тан 6 алғанда 10 болады. 10-нан 6 алғанда 4 шығады. Г нұсқасы. Бізде 5, 10, 15, 20 сандары көрсетілген. Енді заңдылықты табайық. 10-нан 5 алғанда 5 болады. 15-тен 10 алғанда 5 шығады. 20-дан 15 алғанда 5 болады. Яғни бұл жерде байқап тұрғанымыздай 5 санына артады екен. Олай болса, келесі сандарды табу үшін 5 қосамыз. 20-ға 5 қосқанда 25, 25-ке 5 қосқанда 30, 30-ға 5 қосқанда 35, 35-ке 5 қосқанда 40 шығады. 40-қа 5 қосқанда 45, 45-ке 5 қосқанда 50, 50-ге 5 қосқанда 55, және 55-ке 5 қосқанда 60 шығады. Осы сандардың барлығын жазып шығамыз. Д нұсқасы 100, 95, 90, 85. Мына жерде қандай заңдылық бар? Азайтайық. 100-ден 95 алғанда 5 болады. 95-тен 90 алғанда 5 шығады. 90-нан 85 алғанда 5 болады. Енді келесі сандарды табу үшін 5 азайтамыз. 85-тен 5 алғанда 80 болады. 80-ден 5 алғанда 75 шығады. 75-тен 5 алғанда 70 шығады. 70-тен 5 алғанда 65 болады. 65-тен 5 алғанда 60 болады. 60-тан 5 азайтқанда 55 шығады. 55-тен 5 алғанда 50 шығады. 50-ден 5 алғанда 45 шығады. Осы сандарды жазып қояйық. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.